Қазақстанға келіп, Қожа Ахмет Яссауидің кесенесіне кіріп шықты жаңа. Ал енді керемет мінекей. Керемет билейтін қамтан мінекей. Мынандай мобильді автомобиль алып, көл керуен сарайды аралап жүрміз. Аллаға сансыз шүкір. Айғанат, нова тұр ма? Мына оң жақ беттегі мынау тұрған жеті таңдар кафесі. Иә, ұлттық тағамдар кафесі екен. Жаңа тамақ ішіп шықтық. Өте дәмді тамақтары. Енді сіздің машинаңыз қалай аталады болды? Электромобиль. Электромобиль? Электромобильге мініп алып, мынау керуен сарайды түгел бәрін айналып шығайық деп тұрмыз. Себебі күн қазір қатты ыссы. 39 градусты көрсетіп тұр. Шама келсе түгел барлығын аралап шығамыз. Адамдар айналып жүр екен. Айналып жүріп отырсың ба? Мынау Түркістан қаласының әкімшілігі екен. Назарбаев аллеясы дейді. Я хочу Туркестан халасты на кучу. Гораздо по янке мать. Оланки, когда у Турган ханака, деген хунабы. Сыртның бәрін әдемі білеп. Әдеттегі мына жерді этно ауыл деп аталады. Киіз үйлер бар, жайлауда жайылып жүрген жылқылардың мүсіндері, ұстаханасы, наубайханасы, алтыбақан деген сияқты. Ішінде жүрген кезде көне қазақтың ауылында жүргендей сезімде боласыздар. Мына оң жақ беттегі бұл амфитеатр, театр қанат көретін не бұл? Қай кезде істейді бұл жұмысты? Бұл енді концерт болады. Концерт болып тұрған болып тұрады, болып тұрады. Біздің амфитеатр сияқты тұрады. Иә, солай. Мынау тұрған танцующий музыкальный фонтан. Қашан істейді? Музыканың ырғағымен билеп жұмыс жасайды. Кешкі сағат 9:30 мен түнгі сағат 12:00 арасында. Билейтін фонтан екен. Мана біз келгенде істеп тұрды ғой. Енді күндіз бір режимде жұмыс жасап тұрады, түнде билеп жұмыс жасап тұрады музыканың. Керемет екен. Әдемі. Мана біз келгенде істеп тұрды. Ал мына жерде Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі жаңа бардық. Керемет. Мына ауада тұрған чайник па? Бұл чайник фонтан осыдан 5 жыл бұрын Түркістан облыс орталығы құрылған кезде ең бірінші салынған фонтандардың бірі. Труба тұрған әдемі екен. Аэропортта салды. Аңғай жоғары бұты жүрес. Әлемі керемет. Қаншама демалып жүретін көлеңке нәрселердің барлығы салған екен. Жеке керемет. Еке сарайы. Еке сарайы ма? Ал мынау не? Бұл Хамптон, Бай Хилтон деген әлемдік брендтегі қонақ үй. Ал кімдерге барады? Біреулердің біреуі болған. Иә, болады ғой. Арзан ба? 45 мың теңгеден жоғары. Бір күндікі ма? Сол жақ беттегі мынау тұрған
Кыргызстанда бул Оло дала ели деп аталат музей. Музей? Сомосу 500 теңге, балдарга 200 теңге. Бул азан саат 9:00-дан кечке 6:00-га дейин гана жумуш жасайт. Мына оң жак беттеги мына отурган жеттандык кафеси. Жаңа барган кафеси бу. Чиркетте 5-6 төшөктү бар, эгеси ошол жерден ташкан. Аякта да бул. Виза. Ана номер 362 аутни 12. 362. Мына жакка бармаймыз ба? Ана жакка бармаймыз ба? Ана жакка бармаймыз ба? Барамыз ба? Ал жаксы ба? Жүрү. Сөз майлап барабыз. Ай, жаксы мешит осыдан 10 жыл бұрын Түркия мемлекеті осы Түркістан қаласына салып берген мешітті сыйлық ретінде подарка. Өте жақсы әдемі екен. Мынау тұрған шығыс моншасы бұл қарамансарай салынғанда бірге салынып Түркістан қаласының тұрғындарына қонақтарына қызмет жасап тұр. Монша ма? Қазір жұмыс істеп тұр ма? Иә, иә. Бұрынғы шығыс моншаның есебіне салынған ба? Иә, иә, иә. Өте жақсы. Арасан сияқты ма? Ішінде бассейн, спорт, сол барлығы бір бағаға алып берді. А мынау не? Айналып келеміз ба қазір ар жағын сол? Мынау. Мынау не нәрсе мен өзім айда. Мұншалы мисін адам бәрі кетті ма адам бәрі? Иә, иә. А қала қайда қала? Мына қай жағында? Ne yapacaksın? Pinti gelip de. Çastığı görme. Şanakı. Şanakı yesebinde gülür olup duruyor ya? Ya ya ya. Bunu adam da tırmanın cil. Ya adam da tırmanın. Bir gün konakta gülür. Çö, çastığı döndü, çastığı. Bu? Ya çastığı döndü. Şimdi kadar mı? Ya ya. Сказочный керуен. Магнум. Магнум магазин. Светогордан бастап бомба қарап Түркістан қаласына Қарабасарай басталады. Ана осы жерден кіреді. А, енді басталады ма керуен сарай? Сіздер драма театр кімнің атында? Абу Насыр Әл-Фарабидің атында. Өте жақсы. Ал әрі қарай жүрдік. Мынау бізге алдымызда. Алдындағы ескерткіш Абу Насыр Әл-Фарабидің ескерткіші. Бұл Топтөбе деген ресторан. А, төбеде террасада отырып тамақтанады, асты тойхана. Топтөбе терраса дейді. Алматыда Көктөбе, Түркістанда Топтөбе. Топтөбе. Анда Көктөбе, Топтөбе ме? Жоқ, яқта Топтөбе. Топтөбе дейді ғой. Алматыда Көктөбе. Таудың басындағы Көктөбес. Мына жаңа көк не деп едің мына? Оло дала ері деп аталатын музей. Музей, иә. Музей ашық болады ма? Музей ашық болады. Бұл азан сағат 9:00-дан кешкі 6:00-ға дейін ғана жұмыс жасайды. Мына жерде дүкен дейді. Мына
мына жерде мына ішіне кіреді сыртында дейсің. Сиқырлы керуен деген балалар ойнайтын алаңы да? Қараңыз, мына асфальт